құрметті көрермен, ал біз эфирге оралдық. Жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, сіздерге сәттілік тілейміз, көңіл-күйлеріңіз жақсы болсын. Ал біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп қалды. Бұл студиямызға Жахангер Әбілқасымов, мәнерлеп сырғанаушы балықай. Қош келдің. Міне, кубогыңды дала келіпсің. Ол конькимен мәнерлеп сырғанаудан Қазақстан Республикасының кубогының бірінші кезеңінде бір сыпы санаты бойынша бірінші орын алған екен. Міне, әбіл көрермендер, бірінші орын. Міне, кубогы. Қандай тамаша. Жахангер, өзің бір көтеріп қойсаң бұны. Жахангер, жалпы сен көңіл-күйің қалай жалпы? Жақсы. Анаңмен келді ма студияға? Қалай жеттің? Әлде өзің жалғыз жеттің бе? Жоқ, мамамен келдім. Өзің жалғыз жүресің бе? Иә. Қандай тамаша. Енді алғашқы сұрағымыз, енді өзің мәнерлеп сырғанауды неше жастан бастадың, қалай қызықтың, содан бастасақ? Мен мәнерлеп сырғанауды 8 жасымдан бастадым. Сол маған ол өте ұнайды. Ол менің сондай мечта сияқты болды. Сол мама бір клубты тауып, сол мен бардым пробный занятияға. Сол қатысып, маған ұнады, сосын кеттік. Ал бізде неше жаста болдың? 8-де. 8 жаста, иә? Бірден ұнап кетті ғой саған, иә? Басқа балалар мысалы, иә, телефонға, әртүрлі әлеуметтік желіге әуес болып жатады. Сен осы жолды таңдаған екенсің. Бұл жолды не үшін, не себепті таңдадың? Және де ең алғашқы жарысын есіңде ме? Ол Денистен мемориалында. Сол мен гала шоуда болдым. Үш рет өте ұнады, өте жақсы болған. Бәрі достар өте бәрі қолдады. Сол организация на высшем уровне какая-то. А как ты справляешься? Например, сейчас твои сверстники смотрят телефоны, всегда в гаджетах, снимают всякие видео. У тебя есть такие занятия? Ну, я во время тренировок бываю на перерывах, снимаю что-то, бывает смотрю что-то. Ну, после тренировок я отдыхаю и зависаю в телефоне, потом делаю уроки. А у тебя есть свой блог, который ты сейчас продвигаешь? Блога нет. В планах есть в дальнейшем? Ну, наверное, сделаю. Мәнерлеп сырғанауда қай қалаларға барып келдің? Осы спорттың арқасында қай қалаларға жарысқа бардың? Алматыға, Шымкентке, Павлодарға, Самарға бар, Астана, сосын қай жақта болдым, Ташкент, Өзбекстанда болдым, Москва. Мақта, мақта. Біз бармаған қалаларға бәріне бар. Журналист болып тұрып, біз өзіміз бармадық. Бұл спортта көмерің кім? Денистен. Не себепті? Өте ұнайды, өте хореографиясы күшті, секрет өте ұнайды. Сол. А где ты сейчас учишься и в каком классе? Очень интересно. Сейчас я учусь в школе онлайн и в 6 классе. Очень круто. А үйде неше баласыздар? Төртеміз. Өзіңіз нешіншісіз? Мен екіншімін. Қазір біз мамамен Алматыда тұрамыз, а үш бала бәрі Өскеменде. Олар сенің бауырларың ба, ағаларың ба, әлде қарындастарың ба? Бауырларым. Неше бауырың барсың? Қарындасты. Бір бауым, бауырым, бір қарындасым, бір өткен апайым. Сен екіншісің үйде? Тергеп кеткен сияқтысыз. Қызық болып тұр. Үйдің тұңғышы сияқты, мен үйдің тұңғышы мұнда. Мен ойлап тұрым, мен тұңғыштар мұқты болады деп ойлайым да, мен сонан тұңғыш ба деп ойлағаным ғой. Осы жаңа спорт туралы айта кетсек, енді мына кубокқа қатысты. Енді қалай болды? Енді өзің жеке рекордыңды орнатыпсың, иә, осы жарыста? Иә. Сол туралы айтып берсең, жарыс қалай болды? Жарыс өте жақсы өтті. Мен өте көп бүйтіп, не так сильно волновался. Не переживал так сильно, то есть было все хорошо.
А кто тебя мотивирует всегда, вот, когда ты уезжаешь на соревнования? Поддерживают ли тебя друзья, одноклассники? Одноклассники у меня все спортсмены. Все туда-сюда ездят. Большую часть мы поддерживаем фигуристы друг друга. То есть обычно и соперники мы друг друга поддерживаем. Их хоть и там не друзья, все равно поддерживаем. Все у нас очень хорошо, все прелестно. Бұл спорттың қиындықтары қандай деп ойлайсың? Травмалар алатын жарсың әртүрлі. Ну, я, бірақ менде әлі болған жоқ. Болмай қойсын. Ал, мысалы, сен осы мәнерлеп сырғанауды қанша жылдан астам үйреніп алдың? Қанша уақыт кетті осындай деңгейге жетуге? Мен қазір 3 жыл мәнерлеп сырғанаумен арналасамын бітіп. Сол... А ты помнишь, когда ты был маленьким, как ты начинал свою вот эту дорогу? Да. Я падал на каждый шаг. Ну и из-за этого ты стал, наверное, сильным, когда ты начал падать, потом подниматься, опять падать. Меня мотивировало то, что маленькие дети, 3-4 года, уже катались и катались лучше меня. Меня это замотивировало, я разозлился и уже на следующий день начал прыгать полоборота на льду. Очень захотелось увидеть твои все видео, как ты катаешься. Өз-өзіңді қайраған өте дұрыс. Мен мысалы, мен көлігі әйде алмайтын да бұрында, сон қарасам, әжелер, аталар көлігі әйдеп жүрді. Содан кейін мен айттым, неге мен әйде алмаймын деп, мен де сен сияқты өзімді қайрап, сөйтіп, көлігі әйдеп кеттім. Енді саған мынандай сұрақ қойғым келіп отыр, енді сен бәрібір әлі кішкентайсың, осында биік жетістіктерге жетіп жатсың. Бәрі де мультик көретін шығарсың енді, баласың ба? Қандай мультиктер көресің? Например, бауырым мультик көреді, машина дейді, сонымен көре салам, мультфильм көремін көп. Көбінесе қазақша тілде мультфильмдерді көресің ба, әлде орысша? Орысша, көбіне орысша. Саған қызықты ма орысша тілдегі мультфильмдер? Иә. Сол үшін қазақша жақсы мультфильмдер түсіріңіздер, режиссерлер. Жахангер қызығатындай. Жахангер, сіз бүгін ойыншық алып келіпсіз, сол туралы бір айтып беріңізші, кімге ұнаған ба? Мынау ойыншықты мен бір Алтайдың телезрительге сыйлап бердім. Саған емес екен, Валентина, бұл Алтай арнасының қадірменді көрермендеріне екен. Біз викторина жасайықшы. Жақсы. Денис Тен қанша Қазақстан чемпион болды? Осы сұраққа жауап берген адамға? Қанша рет? На ойыншықты сұрап береміз. Можешь повторить на русском языке свой вопрос. Давайте устроим викторину. Телезрители Алтая. Сколько раз Денис Тен стал чемпионом Казахстана? Тот, кто первым позвонит и скажет правильный ответ, тому достанется эта игрушка. Круто. Немесе WhatsApp номерінде де жауапты жіберсеңіздер болады. Мне самой захотелось позвонить. Но я не знаю, если честно, на этот вопрос. Какие ты любишь? Может быть, ты, вот, например, был в разных странах, какую ты еду, может быть, экзотику какую-нибудь пробовал? Қандай тағам жегенді ұнатасың жалпы? Ташкентте мен плов қабақ жедім, плов, лагман, суп, бульон да қанақ жедім. Молотый шашлык, первый раз в жизни пробовал. Оны естіп көргенде емес. Сол өте дамды болған. Сосын Россияде көп ананда экзотика жеген жоқпын. А қай жерде экзотика жедің? Қандай себеп? Ну, мысалы, жемістерден қандай ерекше бір экзотикалық жеміс жеп көрдің ба? Ну, фруктом какой-нибудь, который тебе нравится. Өскеменде манго жедім. Манго, авокадо, маракуя, сосын тағы да көп жай магазинден алған. Мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Ең сүйікті сабағың қандай? Математика. Математика, тамаша. Мен ең ұнамайтын сабағым математика. Менікі де. Не себепті математика? Маған жай ол жеңіл беріледі. А, оңай. Иә. Математиканы ұнамайтындар міне осында отыр. Журналист болып. Дұрыс айтасың.
Жахангер, у меня еще такой вопрос. Расскажи свое обычное утро. Вот ты встаешь, дальше как ты чем-то занимаешься. Может быть, ты тоже выходишь на прогулку утреннюю или вечером там гуляешь с кем-то? Может, подружка есть? Ну, подруг очень много сегодня, фигурное катание. А так мы не гуляем, ничего. А как проходит твое утро? Встаю в 7:40, 7:20. Обычно завтракаю и иду на тренировки. Ага, дорогие телезрители, у нас есть самый первый звонок. Угу. Добрый день, доброе утро, мы вас слушаем. Клам сізде. Алтай паңы, көрермендері, мен жәнегі қонаққа Жахангер бауырымыздың осы викторинасына сұрағына жауап берейін деген, 5 рет па? Я бес рет. Мәссаған, ең бірінші біздің қоңырау шалып отырған көрерменіміз тауып, дәл тапты. Осындай күшті сыйлықты. Менің сыйлығымды алып кетті. Сізге беретін боламыз. Өзіңіздің мекен жайыңызды, телефон нөміріңізді қалдырасыз деп кеңес береміз. Енді осы сәтті пайдаланып, Жахангер, кімге сәлем айтқың келеді? Камераға қарап сәлем айтшы. Анаңа, бауырларыңа, достарыңа, аттарыңды атасың болы. Кімге сәлем айтасың? Оксана Алексеевна, тенге сәлем айтасың деп айтам. Тағы да? Тенге. Бауырларыма, апайыма, атама, апама, сол тағы да достарыма. Достарың аты кім? Василиана. Сосын Даша, Маша, Арина, Анеля, Элва, көп өте. Өте көп достарым бар екен, менде ондай достар жоқ. Өте жарайсың, сенің осы жетістіктерің көп болсын деп тілейміз. Көп рахмет, келіп бізге осылай кубогыңды алып кеп көрсеткеніңе, осындай көрермендеріңізге сыйлап жатқаныңа, жеңістерің өте көп болсын, биіктерді бағындыра бер, сені келешекте бір олимпиада чемпионы ретінде осы студияға шақырып отырайық. Сабағыңды өте қана беске оқы, жақсы оқы, сөйсе математика. Қадырлы көрмен, енді әсем әнге құлақ көрсетті.